Бұл форумда пайдалы қазбаларға бай елдердің жасыл энергетикаға көшуі қиындау болатыны да әңгіменің өзегіне айналды. Жаһандық тәжірибе көрсетіп отырғандай, трендке ілеспеген мемлекет көштен қалатыны да айтылды. Осы ретте халықаралық тәжірибеге аса мән беру керек екен. Олардың практикасын игеру басты назарда. Білікті мамандардың да тапшылығы жағдайды қиындатып отыр. Сонда Қазақстан энергия тапшылығына дайын ба деген сұрақ туындайды. Жалпы оның шешу жолдары қандай? Дәл осы мәселені біз дәл қазір Skype арқылы байланысқа шығып отырған маманмен бірге талқылаймыз. Ол бізде Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің зерттеулер және халықаралық байланыстар жөніндегі проректоры Данияр Ысқағұлы. Данияр мырза, армасы, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі бірден ескертемін, уақыттығы сондықтан маңызды деген жауаптарыңызды берсеңіз бізге. Сонымен Қазақстан үшін энергетиканы қолдаудың, оның тапшылығын жоюдың нақты бір қандай стратегиясы маңызды болып отыр? Яғни бұл жерде атом электр станциясына көшу ме, әлде баламалы сарқылмайтын энергия көздерін игеруме? Жалпы біздің президент Тоқаевымыз жақында жолдауында айтты, оны шегелеп бізде энергетика кризис басылайын деп жатыр. Соған дайындық ретінде қазіргі кезде Жамбыл облысында гидроэнергетика саласын дамыту қолға алынып жатыр. Жалпы гидроэнергетиканың әлеуеті Жамбыл облысы бойынша 40% қойды. Яғни бүкіл Қазақстан 40% энергетикасы осы салада орналасқан. Біздің университетіміздің негізінде базасында, яғни бұрынғы гидромелитеттік университет бізде орналасқан. Осы салада біз жұмыс істеп жатырмыз. Яғни осы гидроэнергетика саласын дамытуға арналған бірнеше гидроэлектростанциялар салынады. Сондай бағдарлама бар университет энергетика бойынша. Және осы 2030 жылға дейін біз 1,5 мың қызметке дайындау біздің жоспарымызда бар. Қазіргі кезде осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Менің ойымша, жалпы гидроэнергетика ол мынау сарқылмайтын энергия көздері бойынша өте үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Енді бұл тұрғыда біздің мүмкіншіліктеріміз қандай деңгейде деп ойлайсыз? Бұл тұрғыда біздің мүмкіншіліктеріміз өте жақсы, себебі жалпы гидроэнергетика дегеніміз ол ГТС дейді, гидротехникалық сооружение, және энергетика екі саланың қосындысы. Бұл салада бізде опыт бар, тәжірибеміз бар. Бұндай салада біз жұмыс істей аламыз. Жалпы енді негізгі әрине тіреліп отырған мәселе ол қаражат мәселесі. Қаражат мәселесі көптен шешіп жатса, бізде қаражат мәселесінен бөлек енді білікті мамандарсыз да бұл саланы дамыта алмаймыз ғой? Ондай мамандар бізде бар. Жалпы сол мамандар бойынша бізде қазір оқыту бағдарламаларын дайындап жатырмыз. Енді бұл ертең бола салатын нәрсе емес қой. Мен ойлаймын, енді 2-3 жылдың ішінде, 4-5 жылдың ішінде біз сондай мамандар дайындай аламыз деп ойлаймын. Енді бір жағынан бұл мәселеде бүгінге шейін айтылып жатқан жоқ, оның да біраз бірнеше жылдың жүзі болып қалды. Десек те мамандар бар бізде, иә? Осы саланы алға ілгерілететін. Себебі Кеңесудағы кезінде жалпы гидроэнергетика саласы өте қатты дамыған болатын, білесіздер. Одан кейін жалпы перестройка кезінде кішкене соңғы 20 жыл гидроэнергетика саласы кішкене тоқтап қалған болатын. Бірақ енді қазір біздің халықтың әл-ауқатының өсуі, экономикасының өсуі, өздеріңіз айтып жатсыздар, энергетиканың сарқылуына келіп жатыр. Сондықтан енді бір балама бір көз ретінде осы гидроэнергетика өте өзі септігін тигізеді деп ойлаймын. Сондай-ақ 2060 жылы Қазақстан көмірден толықтай бас тартуы тиіс. Енді бұл бір қасаң қағида, бір жоспар болып тұр. Осы қаншалықты мүмкін Қазақстан үшін? Қазақстан көмірден бас тарту, менің ойымша, ол енді чисто теоретик деп айтайық, ол болуы мүмкін, себебі біздің жеріміз енді қазір бақты көп, соның үшін уран көп. Сондықтан егер біз атом электростанциясы салатын болсақ, біз принципе көмірден бас тартуымыз әбден мүмкін. Сондай-ақ мынандай пікір бар сарапшылар арасында, жасыл энергияға, жасыл энергетикаға көшу бұл электр энергиясын, сондай-ақ жылу тарифтерінің қымбаттауына әкеледі дейді. Жалпы әрине бірінші мына капитализация дейміз ғой, бірінші салынатын қаржы өте көп болады, бірақ енді жасыл энергетика өзі сарқылмайтын болғандықтан гидроэнергетика саласын алатын болсақ, гидроэнергетика саласы өте достаточно стабильный, яғни су ағу бағыты өте тұрақты болады, ал мысалға жел мен күнді алатын болсақ, олар жел болғанда істейді, жел болмағанда істемейді. күмен ғана байланысты. Сол сағынан КПД дейді ол мен, коэффициент полезного действия. Гидроэнергетика саласы өте жоғары. Мысалы, атом энергетикасы мен гидроэнергетика саласы жатын болсақ, олардың шығымы энергия бойынша өте жоғары. Ал мынау жел мен жарықты бөлетін болсақ, олардың жалпы энергия беретін бағыттар өте ондай жоғары болмайды. Данияр мырза, түйіндейікші, жалпы келсесіз бе, қымбаттайма тарифтер ертең? Жасыл энергияға көшіп жатсақ. Я, қымбаттай мүмкін. Қымбаттайды. Енді оның қандай шешу жолдары бар? Немесе халық өз өнімдеу керек пе, әлде халық үкіметте бір шығындарды жабу керек пе? Үкімет оған шығындалады әрине, үкімет оған шығындалуға дайын. Себебі мысалға Жамбыл облысында салынатын барлық ГЭС-тардан үкімет жоғары бағамен жарықты сатып алуға сондай проектілерге дайын болып отыр. Мысалға инвестор келетін болса, сол жарықты сатып алуға үкімет дайын, яғни үкімет сол шығындарға дайын. Екінші жағынан әрине біздің халықтың өнімдеуге де үйрету керек. Ол тек қана жарық емес, ол суға да басқа мәселеге де байланысты. Үнем деген үлкен мәселеге халықта басқа тұру керек дейсіз ғой. Рахмет сізге сүбелі сұхбатыңызға, алтындай уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңізге мың алғыс.